Иңізі игілік балы телеқараушылар. Эфирді қараша шекеш телерадио компанияның ноғай бөлігі. Студияда Фарида Сидахметова соң хабарларды береміз. Қараша шекеш республикада Федерация Советінің ағзалары болдылар. Ноғай районында айтулы Ноғай әлім тарих үлімлерінің докторы Рамазан Керейтевтің естелігіне бағысланған кешілік болды. Был белгілі журналист «Лен Йолы» газетінің әуелгі редакторы Балбек Карасов туғанлы 95 ел болы яғады. Қараша Шеркеш Республикада іс Йолғыспан Қоршалау комитетінің башысы Виктор Бондарев йоқлады. Комитеттің ағзалары Зеленчук районында 33-ші айрым мотострелклорлы тау бригадады йоқладылар. Олардың ортақшылақ еттілері мен әскершілердің өрметіні аталған естелік ашылды. Сонымен біргесіне амаламада Саулай Россиялық Ясиялқа әскершілердің қозғалысының ағзалары да қатынастылар. Бұл Йолғудың қалыбында Қауіпсіздіру комитетінің ағзалары Россиядың МЧС-нің Қараша Шеркеш Республика бойынша бөлігінің табадасы Александр Галакаленко манрастылар. Оның тамамында бұл ведомствоның айырым құлқышылары грамоталарман белгіледілер. Ноғай районының еркін халқы ауылында айтулы Ноғай әлім тарих ілмілерінің докторы Рамазан Керейтевтің естелігіне бағысланған кешілік озды. Бізім алдыда репортажды қараңыз. Ноғай халқтың алал ұлы, сау яшауын туған халқына бағысланған айтулы әлім, язушы, драматург, тарих үлмелерінің докторы Рамазан Керейтев бүкінлерді 78 ясына толаяқ еді. Ол дүниядан тайғанлы 2 ел болы едір. Ама сосы ярық ем, ярқын әдем, бізім арамызда йоқ екеніне біз әлді ұнанып болмаймыз. Хусин ұлы Рамазан Керейтев өмірі бойы Ноғай халқының атын айттырып келген. Ама басқа халқыларды да сыйлап білген. Соның үшін оның ескеру кешілігіне тек туған халқы туыл, республикада яшайтан бар халқылардың да елшілері келген еділер. Филология үлмелерінің докторы Насыпхан Суынова 30 елға еуқ заманың бойында Рамазан Керейтевпен бірге құлық еткен. Онымен бір ауылда туып өскен, ем бүгін өз қайғысын ясырмайды. Бүгінгі амаллама бір ярқын амалламалардың бірісі. Рамазан Хусинаевичтің естелігін сыйлап келгеніміз біз бүгін. Ол зат оның өзіне керек те туыл болыр бүгінгі күнде. Ол зат керек бізге, бізден соң келген арқаларға, бізім ілміге, бізім маданиятпан, адабиятпан, ілмі мен қаршеккен әдемлерге бәріне де ене болы атырған зат бек икон мәнеді екістеді. Неге не десең, бізім міне деген бір-екі әдемлерімізді сыйлап білсек, олардың еткен қосымларын, бізім Ноғайдың маданиятына еткен қосымларын сыйлап білсек, бізім аңбайлығымыз толысар, яшауымыз алдыға аруға барар. Рамазан Хусинаевичтің бізім Ноғай ілмісіне еткен қосымын бір-екі сөзбен айтып болмайды. Ол затты айтпаға да керек пе екен. Ол заттың ақынан толысынша оның кітаплары айтады, оның жазған ілмі құлықлары айтады. Ем олар міне бүгінгі Ноғай ілмісінің негізі болып, келеектегісі, Ноғай ілмісінің келеектегісінің негізі болып, сөйтіп бариатыр. Онымен бірге ілмеге келген Ашим Мазимович Сикалиевті де бүгін есімізге алғымыз келеді. Софья Абдулхамедовна Жәнібекова, Калмыковада да есімізге алғымыз келеді. Олар Ноғай ілмісінің негізін салған адамдар. Бүгінгі күнде алып, сосы өмірде, келейік өмірлерде олардың еткен затларын мәнесі тек өсіп барайық. Білегіңіз, оқиғыңыз кітапларын, құлықларын, таяңыз не десең, ене сонымен біз оны сыйлаппыз, оның естелігін де, оның өзін де. Рамазан Хусинаевич бізге разы болады деп білемін. 1978 жылдан алып Рамазан Керейтев Қараша Шеркеш Ілмі Тергеу институтында құлық еткен. Оның іс елдастары бір дауыстан бұл адам қайтып етпейтін ақында айтадылар. Работал в нашем институте с 1974 года, начиная. Я пришла в этот институт в 2005 году и полных 15, не полные 16 лет мы проработали с ним бок о бок в соседних кабинетах. Он остался
и в памяти, и в душе каждого сотрудника нашего института человеком необыкновенно добрым, необыкновенно светлым, человеком, на которого можно положиться, с которым можно было посоветоваться по любому вопросу, человеком, от которого ждали только тепла и поддержки, каковым он оказался в конечном итоге. Пока ты рядом с этими людьми, мало что, не то чтобы понимаешь, но недостаточно, может быть, умеешь оценить его, потому что, кажется, он будет век жить, и век будет рядом, всегда будет помогать тебе, если понадобится, посоветует, если понадобится. Но жизнь так распоряжается, что век человеческий слишком недолг. Мы его вот потеряли, расстались с ним. Но в народе говорят, человек жив, пока жива память о нем. Он у нашей памяти, в наших сердцах, перед нашими глазами. Вот на эти портреты его, на эти его снимки, на эти материалы о нем очень трудно сегодня смотреть, помня о том, что его нет. Очень жаль. Светлая ему память. Аллах чандет лицин. Эстеликлі кешілікке залға халқ толып келді. Әлімлер, халқ енінің депутатлары, Ноғай районының маданият емсаният әрекетшілері, оқтушылары, Рамазанның елдасылары оның қайдай әдем ем әлім болған ақында езге түсірділер. Халқ енінің депутаты Мұратхан Михайлович, Рамазан әліді бала заманда оқымыслы әдем болаяғы белгілі еді дейді. Не десі, ол саулай боз заманын кітап ханада атқаратан болған. И в то время, он, знаете, у нас была маленькая школьная библиотека, а там работала Анна Юнусовна, тетя его, библиотекарем. И вот мы на переменах, когда гонялись туда-сюда, а он шел в библиотеку, и вот там сидел, читал книги, помогал Анне Юнусовне. И вот, конечно, мы тогда и не знали, что он будет профессором, языковедом и будет вот таким человеком. Түрлі халқылардың елшілері Рамазан Керейтовтың қайдай ашық ем ярасықлы, ақылбалық, нызамлы, тешкерулі әдем болған ақында айттылар. Еңіл болмаған 90-шы иыларды Қарашай ем Ноғай әлімлерге басшы болып, өзін игі үйгінлаушы болған ақында Рамазанның іс елдасы Шахбан Татаркулов айтты. Екі сәт бойынша барған естелікті кешілік бір тыныстан кетті. Республикадың филармониясының артистлері кешілікті Рамазанның сүйген ерларымен ярасықладылар. Абуталип Санглибаевты өмірі бойы Рамазан Керейтовпан айқасып келген. Елбетті, бұ адем ақында икон елулықпан хабарлайды. Бұғын мен бек разы олдым мына мероприятиеде еткен адемлерге. Не десең, біз бір-бірімізді сыйлап білмейміз. Рамазандай адем, именно мен білішсе, именно үлгіні қарама кереді ме? Надан алдында сыйлама заман бар еді. Біз сыйласақ, тірлей яшауында сыйласақ, о, ексидей олады. А деп мен Рамазан таныман, кішкелей школдан беру өтін. Бірге де қолға өткеміз. Ол заведующий отделом культуры Адыгей Хабаровского района болып қолға өткенде, мен инспектор болып өткенмін. Бірге 2 жыл еттік. Аны соң біз оныман обкомда растық. Ол лектор обкома партияда, мен зам заведующий болып қолға өтті. Рамазанда сабырлығы, Рамазанның әдетлігі. О, не зря әдет елді қараған. Не десең, о затты сүйетен еді. О затты әдет елді білген әді, мен ойланамын, о бір әл артық басқа демнен есе. Мен оны білмеймін, мен оны аңламаймын, мен оны қавият, ел, не ден зат, ол халықтан шығады. И халыққа керек зат. Рамазанды көп керемен расқамын, оны құлығыман да. 4 жыл институтта қолға өттім мен. Со 4 жылдың арасында айтатан еді. Мен материалдар іздеп Ногайский районда Дагестанда адасқаным жалғыз өзім дейді. Адасып қайда барамды білмей, қараңғы ойнатып біреудің үйіне барып соғылып, тілеп кім екенімді айтып, көтересін көрсетіп, тегерам қонаққа алдылар мен деп. Қарата қандай фанатизм бол құлығын біледі деген. Мен жазық Рамазан жерінде енетілеу болсын. Көп кереде оның
есімізде түре бұл, не десен книгелері айтақ. Ол, бізді, например, Рамазан болман болсы, негатиден книгеді. Ашим Сикалиев язарамды язывас едіме. Басқа, ол заманда адем йоғыды язбағы. Рамазан өзіні алды, етті, и өзінің почеркін көрсетті. Сау болсын, мәне төгірінді адемлер, енді сыйлайтанылар, енді аңлайтанылар. Рамазанның мәне өсіп келетірген семьясы бар, балалары бар. Мен ойланаман, ор бек өктөм сүйділер, ақасы сүйтіп болғанына. Мен де бек разыман, что ел сайында болсын, біз оны Рамазан деп, Рамазандай басқа ноғайлардан да адемлер бар, басқалардан етіп, мұтпай бір-бірімізді сыйлағандай көп заманлар бұғындай алды айтсын. Фарида Сидахметова, Али Бостанов, соңғы хабарлар. Рамазан Киреевтің естелігі кешілігінден соң тол хабарды біздің келек эфирде дүйсенбіүн қарама боласыз. Түні өңірлерді Данбайда Тенгриансты ем Евразия халқыларының эпикалық асабалығы деген атпан 8-ші халқылар ара ілмі практикалық конференция өтті. Тенгри діні бұрын заманда көшпелі түрік халқар арасында соның санында ноғайлар арада кең яйылған болған. Сөйлік заманда тенгриді көплеген ілім әрекетшілер тергейділер. Тенгриді тергеу халқылар ара фонды түнөнлерді ескі Данбай комплекс мембіргесіне Евразия халқыларының эпикалық асабалығы әуелгі ем әлігі заман деген атпан 8-ші халқылар ара конференциясын озғарды. Әлімлер ілімі тергеу сұлыппан табуларман бір-бірімен бөлістілер. Человечество должно помнить, знать и помнить свои древние корни. Адемлер өзлерінің теренге кеткен әуелде болған тарихын тамырларын білмей керекілер. Негедесен ата-бабаларымыз бұрынғы заманнан алып сол білімлер арқалы икон солып ийіп келгенлерді өзінің сөзінде Болгариядан келген әлім. Әлігі яшауда бұзатларға өкінішке артығырақ ес бермейміз. Все больше и больше материал, идем в материальный мир. А это, как видно, не, может быть не самый верный путь к просуществованию человечества. И поэтому то, что мы делаем уже 10 и более лет, это очень важно. То, что наши предки... та философия, которая их довела до сегодняшнего дня в нашем лице, это очень важно. Халқылар ара конференцияның құлығында Россиядан, Қазақстаннан, Болгариядан, Қырғызстаннан, Пакистаннан әлімдер қатынастылар. Тенгриге қылыну уақыттың маданият асабалығы, эпос, фольклор, саният, архитектура дегенде темаларға айрым ес берілді. Здесь есть попытка дойти до этих глубин, понять наши истоки. Что такое тенгризм? Что он исповедует? Какие у него основные, будем говорить, постулаты? Бүгінгі күнде біз тенгри дінінің ақында білмеге, оның әлігі яшауға себебін аңламаға, сол бұрынғы тағынуларды маданиятымызға кіріскен үлесілер ақында ашықламаға шалысамыз. Сосындай конференциялардың бас есабы тарихтың белгісіз бетлерін ашықлау болады. Значит, единение с природой. Конференцияның тамамында төгерек столлар, пленарлық иынлар оздылар, сонымен біргесіне қонақларға деп қызықлы маданиет программасы ұйғынланған еді. Арбатында сосында конференцияларды ие озғармаға деп тоқтас алынды. Алимат Матакаева, Мұратжан Көзов, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Бұл Ноғай ямағатшылығы белгілі журналист ем саясат әрекетшісі Баубек Карасовтың 95 елігін белгілейді. Айтулы әдемнің яшау елі ақында алдыда беруімізді. Ямағатшылық әрекетші журналист редактор Баубет Асхатұлы Карасовтың аты халқ арасында ару белгілі. 1926 елда Икун қауында туған Баубек Карасов яшау бойынша қайсы ерді тек қылғыт кейок. Оқытушы, Ноғай тілінде шығатаған Ленин Йолы газетасының бас редакторы, депутат, қайсы ерде де ол халқының өткір сұраулар ақында айтып, язып, бай халқ ауызлама яратушылығын еп көрген. Баубектен алдын мен анам бес бала тауып, бесеуді үлгі. Бомай, бомай ұшын. Мына Баубек туғаннан соң, Бауберк босын деп, насыйды Баубек деп атағанлар. Ну, сонан соң, асылан бұл балаларда болып, онан соң да еті бала тапқан. Еті баланы тағы да бір өліп, Башегерейді болды, оның да историясы бар.
что трагический сид, уже голым было вовремя. Баубек постоянно все совпадало откин. Механизатор, зад был, пойдем ли, всякий горючий воз, зад был откин. У нас он, мне, Кавгадан сон, Кавгадан заманда, учителер керек бол, оқытпа адамдарды жок, учителер де жок, көтүрүштө кабада үлгөнөр да. Наарды сүйтүп сайлап, бираз ичинде бираз грамотный болгон адамдарды курслар ашылган. Даже черкесктен адыха деген билмеймин бирде курслар ашылган, полугодовой 6 айлык курслар, сонун наар учитель болуп Баубекте эки школа неткенер токтамыстын школасына, Ишавазалын эки школага ушун айтатан яяу барып келет анын иша боранда да заты Ишавазалын урокко кешикпейм деп. Сонан соң өзүндө да видимо заложено природой. Язбага сүйөт анын дейт отур язбага. Бабы Карасовтың ноғай тілінде еті кітабы баспадан шыққанлар. Олардың ішінде хабарлар, очерклер, ертегілер. Сонымен біргесіне ол көп еллардың бойында Ілмі құлықпанда қаршеккен, ноғайша орысша сөздікті түзген. Мен сөйлеп отырмын, архивлерімді ашып қарасам, оның жазғанына көтір себеп едім. Яңладан книгасы шықты, ескен болсыз, оныңды презентовать еттік. Постовицы болып өркен ағайын соң етті. Оның басқа сөйлеп қараймын, мен так, бек көп затлар. Әзірбегендер тағын ескі ерларды, ескі бізім қаған орды көтірісіне бірақ өтпейді. Бұйыл бізің белгілі ауылдасымыз Ноғайдың егіт ұлы Баубек Асхатұлы Карасовтың туғанлы 95 еллығы белгіленеді. Оларамыздан тайған үшін еткен игі ісілері халқының ауылдасыларының қардашыларының есілерінде дайым тұрақ. Алимат Матакаева, Мадина Чикова, соңғы хабарлар. Сөйлі болса, рекламадың вақыты. Спешите, с 18 сентября в Кисловодском цирке уникальная программа «Экзотик-шоу Али Брувер». Информация на сайте циркус-кисловодск.ру. Касса 2-96-58. Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. Саша? 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». На постоянную работу требуются бетонщики, электросварщики, машинист автобетононасоса 6-го разряда. Питание и проживание предоставляется. Полный социальный пакет. Официальная заработная плата от 55 тысяч рублей. Телефон 8 928 375 8102. Утро в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Донбайе мы вещаем на частоте 104. Туристы Донбайя уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Виспор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Абхазии, Зеленчукской, Тегерде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан тебергі едері газ бұрғылана тартып бұжары мұрат барды. Черкесск хабез ғоғу медейш зубейдім зағазы көжіліға оқуға хүрші көчініш. Нола районда яңы сатсалық манелігі олған меканамы құрылысы басланяқ. Абаза район акыт корпынула адзы агазадра корыц айбзи хара қазлы. Иги амлю коры аша ахчырала анхаракуа акушид. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России.
Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Шешен Республиканың бас қаласы Грозныйда Россияның қобыласында яшайтан аз санлы халқылардың достықтың дөуірігі деп аталған фестивалі озды. Бізім республикадан бұл фестивальде апсаты ансамблі қатынасты. Грозныйда болған этнофестиваль достықтың шынты шаты болды. Кері Кавказда яшайтан бәрі аз санлы халқылардың елшілері екі күн өз санятларын көрсеттілер, маданият байлықларымен бөлістілер. Түрлі крайлардан, республикадан йылған артистлер яңы досларды таптылар, мілетлерінің аң ем бию байлықларын көрсеттілер. Дастан республиканың Баба Юрт районында яшайтан ноғайларды бұл әлемет амаламада қатнастылар. Көп сау болғыз, бізге сөз берген саялы да, бізін чақырған саялы да. Бүгін бізін чақырған шахарға, мұнда бек ұлды фестиваль болжақ, бек сүйіндік, потому что бізін яшларбыз яңы состав, олай чақырып, олай ұлы сценада выступать етме, бұлаға ұлы шатлық бүгінде гүн. Көп сау болсылар, көп ерден адамларды келген, оланы адетлерінде, ерларында, бейулерінде көржік біз бүгін. Көп затқа біреу-біреуден үйренжік біз. Көп сау болсын организаторлады бұлай еру фестиваль әттен саялы. Еру көрдім, еру бар. Мен шат барман бүгін бұл фестивальге келгенге. Көп народларды бар, оланы бәрінде. Бейген күйін, ерлайған күйін ұшаттаман. Апсаты ансамблінің әрекетшілері өз ұсталықларын көрсетіп, түрлі мүрлетлі халқыларға Қарашай халқының аң байлығын еткерділер. Елбетті, өздері де көп қызықлы зат көрділер. Мұны құрағалла, бейгеламат құрағалла. Мұны еткен адамла сау осылла. Бұл әзатла көп бола тұрса, бейгеламат іш болу оды. Бек игі күшлі әлемелі жырлаушылар, тепсеушілер қайдан Талай республикадан жиылып барды, бек күшлі концерт көрістілі. Шешен республикадың маданият министрі Рамин Хураев өткен амаламаға жоғары белгі берді, емсалы ілған коллективтерге өз разылығын білдірді. В эти дни город Грозный Чеченской Республики такой настоящий фестивальный центр, можно сказать, наверное, вы слышали у нас 11 числа в республике. В эти дни проходит третий всероссийский фестиваль национальных театров, федерация. И вот этот фестиваль, мы, честно говоря, весь чеченский народ, вся Чеченская Республика долго к этому шла, долго об этом мечтала. Мы совсем недавно, в конце августа, вспоминали в очередной раз нашего первого президента, героя России Ахмад Хаджи Кадырова, и в честь, конечно, его 70-й годовщины со дня его рождения отмечали его заслуги, его вклад, когда он в сложнейшее время возглавил республику. Весь народ Чеченской Республики путем собственной жизни он сохранил, оставил нам тот фундамент, на котором сейчас наш нынешний глава, герой России Рамзан Ахматович Кадыров строит и сегодняшнее, и завтрашнее будущее чеченского народа, когда чеченский народ сегодня понимает, какой выбор он правильно сделал в 2003 году, когда состоялся референдум. Айтуыз ба керек, соңы еларда Шешен Республикасы салы Керу Кавказның маданият орталығына айланады. Недесе, достықты беркітуге тұсқалған мәнелі амаламалар мұнда ее озғарладылар. Фарида Сидахметова, Медина Жанкезова, соңы хабарлар. Балы қараушылар білдіру бөлігі қолуғын бітірді, алдыда күн әлі ақында білдіруді қарама. Оласыз, яқшылықпан қалыңыз. Қарашайының дөртінде бізде республикада бұлтлығын ертіміздің бірі районларында ямғырлы. Черкесікте күндіз ауа 11-12 градусқа дейін жылынақ, кеше 8 градусқа дейін салқын. Ноғай районда бұғын күн аралас бұлтлы, күндіз ауа 7-8 градус болақ, кеше 6 градусқа дейін төменлік.